Уақыт адамның алдынан сынақтар тосады. Ал тарих халықтың алдынан сынақтар тосады. Құдайға шүкір, қазақ халқы өткен ғасырдың соңында алдынан тарих тосқан сынаққа лайықты жауап берді. Тарихтың тар кезеңінде өзінің елім деген ерін тарих сахнасына шығарды. Нұрсұлтан Назарбаев халықты бастаған көшбасшы ретіндегі өзінің міндетін абыроймен атқарды. Халқымызды осы 30 жылдың ішінде талай-талай белестерден, талай-талай сынақтардан өткізіп, бүгінгі биігіне алып келді. Тұңғыш президент күнінде барша қазақстандықтарға жақсылық, амандық, әсіресе осы өзі салдырған Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындарына дайым жақсылық, қуаныш тілейміз. Елбасы салдырған қаламызда жарқын күндеріміз жалғаса берсін.